Ақтауға еліміздің қарулы күштерінің әскери дәрігерлері көмекке барды. Олардың қатарында Шығыс Қазақстан облысынан 10 маман, Ақтаудағы 25-744 әскери бөлімнен 2 дәрігер бар. Олар облыстық провизорлық орталықтардағы әріптестеріне жәрдемдесуде. Сонымен қатар өңірге Ақтөбе медицина университетінің 10 түлегі көмекке жетті. Жалпы Маңғыстауға 26 жас маман барады деп жоспарланған, ал әскери дәрігерлерді жұмылдыру үкімет басшысының тапсырмасына сай жүзеге асып жатыр. Семей қаласы әскери госпиталінен, Өскемен қаласы әскери лазаретінен Маңғыстау облысына індетпен күресуге жедел түрде отандастарымызға көмек көрсетуге келдік. Бас әскери медициналық басқармасы бізге сенімділікпен қойылған мақсаттарды абыроймен орындауға дайынбыз.